Қытай қойды клондады. Тәжірибе эмбрионалды инженерия технологиясы арқылы жасалған. Ғалымдар бұл тәсілді асыл тұқымды шопан ата тұқымына қолданды. Олар ғылыми жолмен ұсақ малдың генетикасын бұзбай көбейтуді көздеп отыр. Ғылыми жоба жайында Қытайдағы тілшіміз Руслан Бақытбекұлы баяндайды. Бірегей тәжірибе Қытайдың Цинхай провинциясында жүргізілді. Ғалымдар донор ретінде Тибеттің асыл тұқымды қойларын таңдаған. Клондау сәтті жүргізіліп, екі қоза алынды. Жобаны жүзеге асыруға үш қошқар және бір саулықтың жасушасы пайдаланылды. Ауыл және орман шаруашылығы Солтүстік-Батыс университетінің зерттеушілер тобы ұзақ уақыт еңбектенді. Клондалған қозылардың алғашқысының салмағы 3,4 келі. Дене тұрқы дұрыс, ағзасы таза. Бұл жобаның ауыл шаруашылығы үшін маңызы зор. Зерттеу Қытайдың клондау бағдарламасы аясында жасалды. Жоба Тибет қойларының суыққа төзімділігін сақтап, мал басын көбейтуге бағытталған. Енді ғалымдар осы тәжірибені жабайы қорасқа жасап көруді көздеп отыр. Клондау арқылы кез келген жануардың генетикасын тікелей көшіруге болады. Жойылып кету қаупі бар аңдар мен асыл тұқымды мал басын арттыра аламыз. Оған ғылыми технологиялық әлеуетіміз жеткілікті. Сарапшылар тың жаңалық ауыл шаруашылығы саласына үлкен серпіліс әкелетініне сенімді. Фермерлердің табысын бірнеше есе арттыруға болады. Ең бастысы, мұндай әдіс асыл тұқымды мал шаруашылығын өндірістік көлемде ұлғайтуға мүмкіндік береді дейді. Руслан Бақытбекұлы, 24 KZ, Қытай Халық Республикасынан.